Но мама была против не просто так, конечно. Анамның жібергісі келмегені орынсыз емес, әрине. Она заботилась обо мне, она просто боялась. Ол маған солай қамқорлық танытатын, мен үшін қорқатын. С папиной стороны... Әкемнің ішімдікке салынғанын көрмегенімді қалаған шығар. Үйіне барған кезде әкем мас болып жататын. Анам ондай көріністі көргенімді қаламады. Бала үшін бұл күйзеліс, соққы ғой. Балаға ондай сәтті көрудің қажеті қанша. Ал мен көрдім, әрі маған оның әсері тиді. Ондай күйде көргенде жүрегім ауыратын. Қатты қорқатынмын. Үйден қашып баратын едім. Тәтем әкеме көрші тұрды. Тәтемнің үйіне қонаққа барғанда көшеден жүгіріп өтіп, әкемнің үйіне баратынмын. Сол кезде мас күйіндегі түрін көріп қатты қорқатынмын. Анам сол үшін қарсы болды. Менің көргенімді қаламады. Әрине, жақсы кездесулер де болды. Әсіресе, мас емес кезінде.